Алайда Данияр Кенжеұлы бұл мәліметті жоққа шығарып отыр. Бірінші сұрақтан бастайықшы. Жалпы Баян Алагөзованың қазақтар ислам дінін қабылдамаған деген сөзіне байланысты өзіңіздің пікіріңізді білдірген едіңіз әлеуметтік желіде. Нақты қай сөзі сізге қатты тиді негізі? Негізі әлеуметтік желіде маған қатысты тараған пікірлерге жауап беру мақсатында негізі сұхбат беруге келістім. Жалпы әлеуметтік желіде мені Баян Мақсатқызына қарсы қойып, мені имам деп таныстырған. Мен Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының пікірін, оның шығарған пәтуаларына толықтай негізделгеніммен, бірақ мен Қазақстан мұсылмандар діни басқармасына қарасты ешбір мешітте имам ретінде жұмыс атқармаймын. Яғни әрбір басына тақия киіп, сақал қойғанның барлығы имам емес. Енді Баян Мақсатқызының сөзіне тоқталатын болсақ, Баян Мақсатқызы өзінің историясында қазақтар мұсылман болмаған кезінде деген сөзі маған қатты ауыр тиді. Өзінің азаматтық позициямды білдіру мақсатында мен сондай бір тредске жазба қалдырған болатынмын. Біздің мұсылмандығымыз бұл шежіреден шегеленген нәрсе. Біздің қазақ кезіне құбыла қарап үй тіккен қазақ 7-ші ғасырдан кейін бастап мұсылман болды деген сөз айтатын болсақ, онда біз қанша ғасырдағы біздің ата бабамыздың ұстанған жолын теріске шығарамыз. Осы өзімнің ішкі позициямды білдіру мақсатында мен осы жазбаны қалдырған болатынмын. Бірақ енді бұл жерде бойкот мәселесі сөз болып тұр ғой енді. Мен ашық түрде Қазақстан өніміне бойкотқа шақырмаймын. Бойкот сөзін қолдану мақсаты осы бір сөз арқылы менің өзімнің азаматтық позициямды білдіру болды. Яғни бойкот деген сөз осы нәрсеге бір баспалдақ ретінде қолданылған нәрсе яғни. Бірақ енді көпшілік айтып жатыр ғой, бұл сіздің алысатын дүниеңіз емес, неге жаңа жемқорларға, басқаларға бойкот емес, неге Макси Чай деп жатыр ғой желіде қолданушылар. Бұл жөнінде не айтасыз? Және Баян Мақсатқызының өзі де бүгін жауап берді. Имам деп айтты ол кісі енді. Имам араққа емес, шайға қарсы шығып тұр деді. Оған сіз не айтасыз? Біздің қазақтың тамырына балта шабатын кез келген зиянды нәрсенің барлығына біз иманымызбен бойкот жасағанбыз. Яғни ол мінберлерде болсын, мешіттерде болсын, сабақтарда болсын, біз оны шәкірттерге, жамағатқа ашық түрде айтамыз бұл нәрсенің арам екендігін. Міндетті түрде араққа бойкот жариялау үшін арақтың жаман екендігін, арақтың азғындық іске алып баратындығын ол әрбір есті мұсылман білетін нәрсе бұл. Макси Чайға бойкот деуімнен мақсат осы, яғни ішкі өзімнің позициямды білдіру мақсатында ғана қолданылды. Бірақ сіз айтып тұрсыз ғой, мені имам ретінде таныстырды, қазір бір желіде тараған жаңағы қате ақпараттар көп, мені Баян Мақсатқызына бүйтіп қарсы қойып қойды деген. Өзіңіз сонымен қорытындылап айтыңызшы. Дұрыс, не қате деген сияқты сізге тараған бір өтірік ақпараттар болса, имам дегеннен өзге. Имам дегеннен өзге мені ашық түрде бойкотқа шақырды деген сөзге мен толықтай келіспеймін. Мен ешкім, яғни қазақтың өнімін толықтай қолдаймын. Мен өнімді сатып алмаңдар деген сөз ешбір жерде жоқ. Яғни сөзін бұрмалап кейбір парақшалар таратуы мүмкін. Бірақ мен өзім тіреске кіріп қарасаңыздар, мен ашық түрде бойкотқа шақырған жоқпын. Бойкот сөзін мен өзімнің ішкі позициямды білдіру мақсатында, яғни біздің қазақ ежелден мұсылман екендігін, мейлі ол 7-ші ғасырдан былай қарай болған күннің өзінде біз арада қанша ғасыр сыз тастай алмаймыз ол. Осы сөзін шығарсаңыздар, өтініш сіздерден түрткі болған нәрсе бұл Баян Мақсатқызы өзінің ютубта сұхбатында Құранды еркектер жазған деген сөзі анық бар. Бұл сөз бұл мұсылмандарға қатысты жабылған жала бұл нәрсе. Бұл өте үлкен дінде күнә болады. Және де мұсылмандарға бұл жала болсын. Құранды ешқандай адам жазбаған. Біз оны ұстана алмасақ та Құранды, бірақ Құранға тіл тигізуге болмайды.